Есік көрген әйел екінші байға тигенді сырға салу беташар айту болмайтын. Ата-баба салтын сақтаймыз десек, үшінші, төртінші күйеуге сырғаланып, жария жарыс салып ұзатылып жатқан әнші келіншектер туралы бірдеңе деуіміз керек еді ғой. Бұл қазір ажыраса салу, одан жігіт те әйел де еш қысылмай, еш қымсынбай, біреуі жаңа үйленіп, біреуі тұңғыш тұрмысқа шығып жатқандай, тіпті өміріне батыл да дұрыс таңдауды енді жасап, енді шын бақытқа қолы жетіп жатқандай насихат секілді болып барама дейсің. Өзім туып өскен Алтай өңірінде далада далбақтап шауып келе жатқан жігітке қатын алып келе жатқандай не болды деген сарында сөз айтылатын. Олай дейтіні, келіншек алып келе жатқан жігіт ауылға таяғанда жалғыз өзі шауып келеді. Алдынан шашу шашып қарсы алып, өз жұртында арнай табақ тартады. Бұл енді өз жұртында да арнай табақ тартылар белеске шыққан білдірсе керек. Біздің ауылда әлі солай күйеу жігіт атпен шауып келеді. Сөйтіп әйелі қайтыс болып, әлде басқа жағдайда төсек жаңғыртқан жігіт келіншекті әкелгенде бұрынғыша атпен шауып келмейді. Солай. Ол да енді тағдырдың бір мүкіс түскен сәтіде. Қыз босағасынан бірінші аттаған болса, әрине беташар айтылады. Отырып қалған қыз бар үйді судың аяғына қондыратын халық дәстүрі ел бейберекет өмір сүрмеу үшін көңіл санасына тәртіп орнатып дұрыстыққа бағыттап отырған ғой. Су басындағы үйден қыз алған ел қатарлы жігіт екен дейтін баға да осыдан шықса керек. Қысқасы, қыз бір-ақ рет сәукеле киетін, бір-ақ рет сырға тағатын, бір-ақ рет беташар тыңдайтын, жігіт бір-ақ рет шауып келетін. Екінші, ал сыңсуды ұзатылып бара жатқан қыз өзі айтатын. Сыңсу деген жат жұртқа ұзатылып бара жатқан кездегі жақындарына деген жүрек жарды сөз ғой, тіпті назы да. Ұзатылып бара жатқанда, жылқы ішінде ала жүр, ұстай алмай бала жүр, әкем кәрі бауырым жас көзіңнің қырын сала жүр деп, жездегі айтқан сыңсу қазақ қызының қамқор болмысын қандай ғажап көрсеткен шіркін. Оған пысқырмадық. Әр қыз өмірінде бір-ақ рет айтатын сыңсуды әнші келіншектер күнне неше тойды неше қайталап айта беретін болды. Бұл не салт? Тұсаукесу туралы айтпай-ақ қойдым. Оның жосығы жойдасыз кетіп барады. Бүгін бір әнші келіншектің күніне 5-10 баланың тұсауын кесетінен, әр тұсаукесер 100 000 теңге екенін оқып, осы біз не қылған жұртпыз, қайда лағып барамыз деген ой көкейімді тесіп, миымды бұрғылап бара жатқан соң айтып отырғаным ғой. Балапан басына тұрымтай тұсына кеткен мына заманда кімге ақыл айтқандайсың? Ұлттық бірегейлік керек десек, той жиын өлім жітім секілді ритуалдарды жөнімен орындауға күш салу керек. Ұлттық кеңес не бітіргенінен толық хабарым жоқ екен. Алайда онда шын мәніндегі ұлттық болмысты сақтап қалар, ұстап тұрар салт дәстүрлердің бірегейлігін қарастыру керек деп есептеймін. Әр өңірдің кішігірім өзіндік ерекшелігі бар екені рас. Алайда сол салттың өзге күндегі мағынаны дұрыс жеткізіп тұрса, сөкет емес әрине. Алайда ғалымдар пікір қосып, бірегейлікке ұйысу керек. Салт бұзылмай орындалуымен салт, дәстүр үзілмей жалғасуымен дәстүр. Әркім ойына келген істей берсе, тиын тида болмаса, осылай кете берсе, көп ұзамай салт дәстүрсіз елге айдаламыз. Ұлттың өзігі салт дәстүр мәдениетінде екенін дәлелдеп жатудың қажеті жоқ. Онсыз да қазіргі қазақтың тойының қалыбы орысша. Салтымның іші кетіп сырты қалды, дәстүрдің дәрбі кетіп жұрты қалды. Ай дейтін ажасы жоқ мынау елдің жосықсыз жол бекет салт шырқын алды.